Ел аманатын арқалатты. Бүгін президент жарлығына сәйкес жаңадан құрылған Жетісу, Абай, Ұлытау облыстарынан Қазақстан Республикасы Сенатына сайлау өтті. Үш аймаққа берілген 6 мандат 12 үміткер қатысты. Талдықорғанда өткен сайлау нәтижелерін Әмина Құдайберген біліп қайтты. Бүгін Жетісу облысы үшін тарихи күн. Алғаш рет жаңадан құрылған өңір атынан Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаттығына сайлау өтті. Сенат мандатынан 4 адам үміткер болды. Кандидаттар қатарында Айдар Башбаев, Ғали Асқар Сарыбаев, Амангелді Төлемісов, Берік Тынышбаев бар. Олардың барлығы өңір дамуына өзіндік үлесін қосып жүрген азаматтар. Әр салада өзіндік жетістіктері бар. Ел аманатын арқалауға лайықты. Депутат өздерінің құжаттарын толығымен талапқа сәйкес құжаттарын өткізіп, осы тіркелген болатын. Қалған депутаттар құжаттарын толық бермегендіктен олар тіркеле алмады. 19-20 тамыз күні екі үміткер өздерінің кандидаттарын алып тастады. Кандидаттардың ішінде мемлекет қызметкерлері бар, сондай-ақ жаңағы ұстаздар да бар, сонда қоғам белсендісі де бар. Біреуі бір жылға сайланатын болады, келесі депутатымыз, үміткеріміз 4 жылға сайланатын болады. Облыста барлығы 151 депутат бар. Дауыс беруге олардың 138-і қатысты. Қорытындыға сәйкес, сайлауда Ғали Асқар Сарыбаев озық шықты. Ол сайлауға дейін Кербұлақ ауданы әкімі лауазымында болғаны мәлім. Мұнымен қоса Амангелді Төлемісов ең көп дауыс жинады. Оны жұрт Жетісу университетінің деканы ретінде жақсы біледі. Қос азаматта сенімге селкеу түсірмеуге ниетті. Сенатор болу үлкен жауапкершілік деп ойлаймын. Себебі елдерді сайлаған, ел үмітін ақтап жүрген депутаттар мені сайлаған. Үміт өте ауыр жүк деп ойлаймын, сол себептен сенімдеріңізді ақтауға тырысамын. Әрқашан осы Жетісу өңірінің патриоты болып, осы Жетісу өңірінің әлеуметтік экономикалық дамуына бар күш жігерімді, тәжірибемді, білімімді салам деп сіздердің алдарыңызда сөз беремін. Амина Құдайберген, Жасын Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған.